Миллионер техникасы адам сенгісіз, бірақ бұл тамаша жұмыс жасайды. Мүмкін еместің бәрін мүмкін етеді. Сіз де жасап көріңіз. Бұл жаттығуды тыңғылықты жасаңыз. Аптасына 2-3 рет 15 минуттан. Сіздің түпсанаңыз сіз үшін осы ақшаны іздей бастайды. Жаттығуды жасай отырып, сіз параллельно позитивті, табысты және бай адамның мышление сына келесіз. Өзіңізге тыныш 10, 15, 20 минут арнаңыз. А4 таза ақ параққа өз қолыңызбен ең бірінші тақырып сияқты етіп жазыңыз: «Маған ақша», яғни суммасын жазыңыз немесе сізге қажет нәрселердің тізімін жазыңыз. Ештеңеден қорықпай, жан дүниеңіз қалағанның бәрін, өзіңізге керек деп санағанның бәрін, сіз қалайтын машина, квартира және тағы басқа қымбат дүниелерді жазуға болады. Тізімді қалағанша шексіз жаза беріңіз. Ал қарама-қарсы бетіне әр тізімнің жанына оның бағасын және сізге ыңғайлы валютамен жазуды ұмытпаңыз. Сіз дүкенге бардыңыз, бір зат алғыңыз келді, бірақ оның бағасын жазылмаса, бағасын білмесеңіз, сіз оны сатып алу мүмкін бе? Дәл солай Жаратушы да сізге керектің бағасын білмейді. Осылай нақтылап жазуды әдетке айналдырыңыз. Миллионер техникасы 100% жұмыс жасайды. Өйткені, біріншіден, тізімдерді жазғанда сіз фантазияңызды қосасыз, визуализация жасай бастайсыз. Ол сіздің бейсанаңызды нәтижеге бағыттауға мүмкіндік береді. Екіншіден, тізім аяқталған соң, космостық тартылыс заңы сіз үшін жұмыс жасайды. Тізім қажеттілікті нақтылайды және нәтижесінде сіздің өміріңізде ақша тарту және көрсетілген дүниелер пайда бола бастайды. Өз арманына ертерек жету үшін осы жаттығуларды жасауға кеңес беремін. Бай болыңыздар! Ақпарат пайдалы болса, каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіз. Рахмет!